Асыл ойдың алтын қазығы болған шешен билердің халық жадында сақталып келген дана ойлары көпшіліктік ұрпақтың әрқашан тәрбие өнер мектебі. Ал бүгінде шешендік өнердің бір түрі пікірсайыс. Осы ретте Тараз инновациялық гуманитарлық университетінде Тигу Кап рухани жаңғыру қазақ жолы атты республикалық пікірсайыс турнир өтті. Іс-шара оқу ордасының 10 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған болатын. Сайысқа еліміздің түкпір-түкпірінен жоғары және орта оқу орындарынан 60-қа жуық команда қатысуға келіпті. Екі күнге созылған турнир барысында еліміздің экономикалық, саяси, әлеуметтік мәселелер талқыланып, жастар тарапынан түрлі шешімдер айтылды. Республиканың мен деген пікір сайысшылары турнирдің көркін қыздырып, өз өнерлерін ортаға салды. Жастар өзінің түсінігіндегі патриотизмді алып келеді, яғни біз өз түсінігіндегі патриотизм деген не, патриотизм деген не, ол нәрсеге қалай жетуге болады, және қалай жүргізуге болады деген сияқты сұрақтарға жауап беретін боламыз. Сонымен қатар тәуелсіз журналистер туралы да сөз қозғаймыз. Турнирдің мақсаты жастарды қоғамдағы өзекті мәселелерді қарастыруға, пікірсайыс қозғалысын дамыту, өзге өңірлердің жастармен тәжірибе алмасуға бағытталған. Алғаш рет республикалық деңгейде өткен іс-шара алдағы уақытта да жалғасын табатын болады, дейді ұйымдастырушылар. Елбасының сөзі бар, қазіргі заман бой жарыстыратын заман емес, ой жарыстыратын заман деп. Сондықтан да біздің жастардың арасында жастардың ой өрісін дамыту үшін осы іс-шараны ұйымдастырып жатырмыз. Әрине, жарысқа көптеген командалар келді, бірақ команданың шектеуі болғандықтан көп командалар қатыса алмай қалды. Жарыс қорытындысы бойынша ұтқан командаға ректордың арнайы кубогы мен ақшалай сыйлықтар табыс етілді. Келбет Шәмші, Нұрлыбек Құдияров, жаңалықтар қызметі.